Міне қыздар, жалғасын түсіріп жатырмын. 3 минут уақытым бар екен. Мінекей мана түсіріп жетіспей қалған болатынмын. Енді аяғын тоқып көрсетіп жіберейін. Яғни дөңгелегін. Аяғын десе басқа жақтар күледі. Бізде Маңғыстауда мәшіннің аяғы деп сөйлейді. Ғажайып шеңбер жасаймыз. Ол үшін екі саусаққа ораймыз. Бергі жіптен ілмегімізді ары қарай өткізіп, жіпті тартып алып, саусақтарымызды шығарамыз. 6 тор тоқимыз осыған. 1 2 осы 2 жіптің үстіне тоқимыз. 3 6-ауын тоқимыз. Міне 6-ауын тоқыдық. Ғажайып шеңберіміз тартып жинаймыз. Бірінші торға ілмегімізді өткізіп, біріктіру бағанымен біріктіреміз. Әр қарай биіктік үшін бір тор көтереміз. Әр бір торға үстемесіз бағаналы тордың екеуін тоқимыз. Сонда бізде 6 ет, енді 12 болады. Әр бір торға екеуден тоқимыз. Әр бір торға екеуден тоқыды. Бастапқы тоқылған алғашқы биіктік үшін көтерген бірінші торғымен біріктіру бағанымен біріктіреміз. Әр қарай. Сәл камерам қозғалып кетті. Әрі қарай қара жіп, қара жіптің басынан түйін түйеміз, яғни ол үшін саусаққа орап, бергі жіптен өткізіп, арқы жіпті тартып аламыз. Сонымен бізде түйін түйеледі. Сол түйінді осы тоқыған торымыздан өткізіп, ақ жіпті қаттырақ тартыңқырап жібереміз, яғни одан әрі қарай биіктік үшін қара жіптен бір тор көтереміз. Енді бірінші торға біреу, екінші торға екеуден тоқимыз. Бір, екінші торға екеу. Осылай айналдырып шығамыз. Бір, екі қылып. Мінекей тоқ болдым. Біріктіру бағанымен біріктірдім. Жіптерді қиып алып тастап, ары қарай қара жіпті тартып алып, ары қарай өткізіп жіберіп, бәрін керек емес қалдық жіптердің бәрін қиып алып тастаймыз. Мыналардың бәрін. Әр қарай дәл осындай дөңгелектің, аяқтың төртеуін істейміз. Яғни машинада төрт аяқ болатын болғандықтан. Енді осылай әр жеріне аяқтың орнына тігеміз. Мінекей енді ақ жіпті инеге сабақтадым. Енді мыналарды тігіп шығамыз. Бергі және арғы жақтарына өзіңіз ыңғайланып тігесіздер деп ойлаймын. Осылай бірақ арғы бетімен екі аяқ бір жерге түсін деп тігіп жатым. Қасысын түйіндісін ары қарай салып тастаймын. Сіздерде тігіңіз. Міне қыздар, аяқтарын тігіп болды. Мен жаңағына сөгіп тастап қайтадан ақты ақпен, қараны қарамен тіктім. Өйткені келісін кіремет. Енді басқа жерінен ақ жіпті өткізіп, яғни бізде алдына пар қылуымыз керек. Өткізіп, қатарынан 2-3 рет тігеміз.